Басты ақпараттық арна өжімсін жалғастырат. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Алда көретіндеріңіз. Елордада тәртіпке бағынбайтын жүк көліктері көбейген. Ал көлік тізгіндеген жүргізушілер бекеттеген инспекторлардың бар жоғын елемейтін көрінеді. Павлодар облысында туберкулезге шалдығу көрсеткіші өскен. Ақ халаттылар бұл жайтты карантиндік шектеулер кесірінен деп отыр. Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Елордада көліктік бақылау бекетіне бағынбайтын жүк көліктері көбейген. Рұқсат етілген салмақтан әлде қайда ауыр жүк тасуды әдетке айналдырған кей жүргізуші инспекторлардың тоқта деген белгісіне мән бермейтін болған. Ал жолға жауаптылар бұл жүк көліктер ережені бұзып қана қоймай, асфальт жамылғысында бүлдіріп жатыр деп дабыл қағуда. Мәселенің мән жайын әріптесім Нұршапағат Несіпбаев анықтап көрді. Басқалаға беттеген көліктердің барлығы бақылау бекетінің жанынан өтет, ал мұндағы инспекторлар техникаға және жол ережесіне қойылатын талаптарды қадағалайды. Дегенмен соңғы жылдары тәртіпке бағынбайтын жүк көліктері көбейген. Жүгенсіз кеткен жүргізушінің көбі жүкті белгіленген мөлшерден артық тиеп қана қоймай, бекеттегі инспектордың бар жоғын елемейтін деңгейге жеткен. Бұған біз де көз жеткіздік. Осымен 15-ші әлде 16-ші жүк көлігі инспектордың белгісіне қарамай, көз алдымызда тоқтамай өтіп кетті. Көліктік бақылау бекетінде тұрғанымызға бір сағаттан асты, осы уақыттың ішінде бірде бір жүк көлігінің салмағын өлшей алмадық. Енді заңға бағынбаған жүргізушінің барлығына 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл жолданады. Алайда маманның сөзінен аңғарғанымыз, олар бұл жазаны бұйым көрмейді екен. Себебі тасымалдаушыға артық салмақ үшін төленетін айыппұлға қарағанда инспекторға бағынбау анағұрлым тиімді көрінеді. Жеке тұлғаларға 1 тонна мен 5 тоннаның арасындағы артық салмақ болған жағдайда 40 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Егер 5 тоннадан 10 тоннаға дейінгі артық салмақ болған жағдайда 80 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Және 10 тоннадан жоғары болған жағдайда оған 180 айлық есептік көрсеткіш түрін айыппұл салынады. Шошты өз аударғыш самосвал жүк автокөлігіне жалпы салмағы 25 тоннадан аспау керек. Және алдыңғы бірлікке 10 тонна, және екінші арттағы екі қосарланған бірлікке 16 тоннадан аспау керек. Жүргізуші бір жылда инспекторға екі рет тоқтамай кетсе, онда куәлігінен 6 айға дейін айырылуы мүмкін. Жалпы бұл жүк көліктері бұзатын жалғыз ереже емес. Қала аумағына дейін ақылы жолмен жүріп тура терминалға жақындағанда жолсызға түсетіндер кездеседі. Бұдан бөлек жүкті артығымен тиегендердің кесірінен асфальт жамылғысы бөлініп жатыр, дейді жолға жауаптылар. В результате чего? Салмаққа қойылатын талаптарды бұзудың салдарынан жолдың беті де ең төменгі қабаты да бұзылып жатыр. Асфальттың ойылған тұстарына су жиналады. Ал бұл өз кезегінде жолдың бүлінген тұсының кеңеюіне және құрылымының бұзылуына әкеп соғады. Көліктік бақылау бекетіндегі ахуалды көзбен көрдік. Осыған байланысты еліміздің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі 2025 жылға дейін инспекторларды алып тастап, бекеттерді толықтай цифрлық жүйемен қамтуды жоспарлап отыр. Автомобиль жолдарында 118 автоматтандырылған өлшеу бекет станцияларын құру жоспарланған. Оған біздің заңнамаға бірнеше өзгертулер енгізу қажет. Биыл көлік мәселелері бойынша заң жобасы әзірленіп, үкіметпен ол бекітіліп, 30-шы маусым күні парламент мәжілісінің қарауына енгізілді. Цифрлы бекеттегі әрекеттің барлығы камераға жазылады. Заң бұзылған жағдайда мемлекеттік көліктің нөмірі бойынша жүргізуші анықталып, айыппұл жолданады. Қазір пилоттық жоба аясында жаңа бекеттің бірі Елорда іргесіндегі Талапкер ауылында салынып жатыр. Нұршапағат Несіпбаев, Ерлан Наурызбаев, хабар 24. Бүкіл әлемдік пандемия басталған бір жарым жылда кейбір қауіпті аурулар екінші кезеңге ығыстырылды. Соның бір туберкулез. Павлодар облысында ауруға шалдығу көрсеткіші 7,12%-ке өскен. Бұл соңғы 7 айдағы мәлімет. Карантинге байланысты өткен жылы туберкулезге тексеру жұмыстары мүлде жүргізілмепті. Осының салдарынан ауруды ерте бастан анықтауға мүмкіндік болмаған. Ал туберкулезді емдеуде ешқандай мәселе жоқ көрінеді. Дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Диагностика заманауи құрылғылардың көмегімен 2 сағат ішінде жасалады.
Соңғы екі жылда басты назар коронавирус қауған рас. Тез жұғатын қауіпті ауруға байланысты сақтық шаралары күшейтіліп, емханаларға баруға шектеу қойылды. Бірақ бұл туберкулез көрсеткішінің өсуіне әсер еткен. Павлодар облысында туберкулезге қатысты эпидемиологиялық тұрақсыз ахуал қалыптасып отыр. Для выявления туберкулеза у нас в топ-диспансерии есть... Былтыр бізде туберкулезді анықтау жағы өте төмен болды. Өйткені барлық күш тек коронавируспен күреске жұмсалды. Өкінішке қарай туберкулез ұмыт қалды. Ағымдағы жылы аурудың 7%-ке өскені соның нәтижесі. Қазір аурудың асқынған түрлері тіркеліп жатыр. Бізді жұқпалы індеттің балалар арасында тіркелуі қатты алаңдатады. Төлеген Жақатаевтың диспансерге түскеніне 3 айдан асыпты. Алдымен анасы ауырыпты. Көп ұзамай оның да денсаулығы сыр берген. Менің отбасымда бірінші анам ауырды. Бір үйде тұрғаннан кейін мен де тексеруден өттім. Басында ешқандай белгі болмады. Көктемде суық тиіп қатты ауырдым. Содан болар білмеймін. Қазір Төлеген Жақатаевтың денсаулығы жақсарып келеді. Ауруды ерте бастан емдеудің тиімділігі зор дейді мамандар. Эпидемиологтар ковидтік сүзгілер арқылы туберкулезді де табуға болатынын айтады. Емханалармен осы бағытта жұмысты күшейтпек. Ал ауруды емдеуге туберкулез диспансерінде барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Достаточно противотуберкулезных препаратов. Туберкулезге қарсы қолданатын препараттар жеткілікті. Біздің диспансерде заманауи зерттеу құрылғылардың кем түрі бар. Біз джин-эксперт құрылғысы арқылы молекулярлық генетикалық тәсілмен туберкулезді 2 сағаттан анықтай аламыз. Емдеу көрсеткіші өте жоғары. Егер туберкулезбен науқас алғаш рет ауырған болса, емдеу тиімділігі 93% құрайды. Бір жылғы үзілістен кейін облыстық туберкулезге қарсы күрес орталығы жылжымалы флюорокешендермен аудандарға шыға бастады. Шалғайдағы елді мекен тұрғындары рентгенге түсіріледі. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодардан. Ақтаудағы көтерме сауда орнында вакциналау бекеті ашылды. Осылайша ашық базарда тұратын кәсіпкерлер жаппай вакцина салдыра бастаған. Соңғы тәулікте 50-ге тарта адам коронавирусқа қарсы дәрілік препараттың бірінші компонентін алды. Бұл ұжымның 80%-ын құрайды. Айта кетейік, мұнда 100-ден астам сауда нүктесі бар. Ешқайсысы ашық мобильді қосымшасын қолданбайды. Осы себепті базар әкімшілігі мәселені шешудің тиімді жолын тапқан. Шүкір Аллаға, бәрі жақсы, вакцина алдық. Әсірі баяғыдан алу керек еді, соны жақсы. Бәрі көпшілікпен жасаймыз ғой біз. Бізге кедірге ештеңе жоқ. Ал Көкшетауда жоғарғы және арнаулы орта оқу орындар студенттерді қабылдауға дайын. Білім нысандарын аралап шыққан мониторингтік топ мүшелері осылай деп отыр. Мемлекеттік сондай-ақ жеке меншіктегі оқу ғимаратында ашық мобильді қосымшасын қолдану, дәлізде санитайзерлер мен арақашықтықты сақтау белгілерінің болуы басты назарға алынған. Айта кетейік, Ақмола өңірінде 8000-нан астам студент вакциналаудың толық курсынан өтті. Біздің мақсатымыз оқу орны басшылығын әкімшілік жауапқа тарту емес. Білім ғимаратының биылғы оқу жылына толық дайындығын тексеру болып табылды. Барлық жерде санитарлық талаптарды қатаң сақтау қажеттігін ескерттік. Бельгияда ала мағзасындағы антиденелерге негізделе жасалған коронавирусқа қарсы дәрі клиникалық сынақтан өткізіле бастады. Бұған дейін аталған препарат шықандар мен атшалмандарға тексерілген. Ғалымдардың айтуынша, лама вирус жұқтырған кезде оның ағзасында екі түрлі антидене пайда болады. Соның бірі тез арада иммунитет қалыптастыруға көмектеседі екен. Мұны зерттеу нәтижесі де дәлелдеген, десе де оның әсері көп созылмайтын көрінеді. Сондықтан бұл дәрі вакцинаны түбегейлі алмастыра алмайды, дейді мамандар. Принтандықтар экологтар климаттың өзгеруінен болатын су тасқындарымен күресудің тың тәсілін тапты. Яғни, ел аумағындағы өзендерге енді құндыздар жіберілмек. Өйткені бұл жануарлар су айдындарында бөгет салуға бейімделген, дейді олар. Тың әдістің тиімділігін тексеру мақсатында мамандар бір топ құндызды өзен жағасына жіберіп арнайы тәжірибеден өткізген. Және ол айтарлықтай нәтиже берген. Айта кетсек, бұл жануарлар Ұлыбритания жерінен жойылып кетуге шақ қалған, себебі құндыздардың терісі өте жоғары бағаланғандықтан аңшылар оларды аулап күнкөріс көзіне айналдырған. Бірақ соңғы 10 жылда мамандар олардың популяциясын көбейтуге тырысып келеді. Біз құндыздардың өмірін жіті бақыладық. Олар қоршаған ортаға қолайлы жағдай жасай алады. Тіпті біреге жүйе қалыптастыруға қауқарлы. Жаңа жылға құрып, өзен арналарын өзгерте алады. Арнайы жүргізілген тәжірибе барысында біз оң өзгерістерді байқадық.
Ал Нигерияда қаруланған қаскөйлер елді мекенге шабуыл жасап 36 адамның өмірін қиды. Оқиға Джос қаласында орын алған белгілі болғандай, қылмыскерлер үйді аралап адамдарды өлтіре бастаған. Бұл адамға не себептен барғандар әзірге белгісіз, тәртіп сақшылары оқиға қатысты бар деп танылған 10 күдіктіні қолға түсірді. Ал жергілікті билік аймақта коменданттық сағат жариялады. Қылмыстық оқиғаға қатысты тергеу ісі жалғасып жатыр. Венесуэланың Мерита штатында су тасқыннан қаза тапқандардың саны 16-ға жетті, тағы 17 адам үстісі жоғалғандардың қатарында. Құтқарушылар іздестіру жұмыстарын жалғастырып жатыр. Ол үшін 80 өрт сөндіруші, азаматтық қорғаныс қызметінің 60 маманы, тағы қосымша әскерилер тартылған. Табиғат апатынан аймақта 1200 баспана қирап қалды. Қазір бірнеше өңір тұрғындары жарықсыз және байланыссыз отыр. Ең сорақысы, жергілікті билік апаттан зардап шеккендерге көмектесе алмаймыз дейді. Айтуларынша, ол үшін ел қазынасында қаражат жеткіліксіз. Батыс Алтай мемлекеттік қорығындағылар жұмысшылар жарықсыз отыр. Ал ас пісіру үшін от жағып қараңғы түссе майшам пайдаланады. Электр қуатын мұнда жеткізу жұмыстары 2017 жылы басталған, бірақ әлі жеткен жоқ. Өрт сөндіру станциясының бастығы Әлібек Қосаев кестеге сай әріптестерімен бірге қорықты аралауға кірісті. Мемлекеттің қорғауындағы аумаққа бөгде адамның кіруіне рұқсат жоқ. Бірақ басты міндет тілсіз жаудың алдын алу. Өртті тануы мүмкін деген жерлерді шарлап күніне 20 шақырымға дейін жол жүреді. Сонда 10 кейбір кезде 20 шақырымға дейін жол жүреді. Сонда шаршап келген жағдайда үйге кеп тынығып, ыстық шайларын ішкілері әр қайсына келеді, бірақ бізде ешқандай электр қуаты болмағандықтан кәдім пеште жылтып, от жағып, от жаққанша талай уақыт өтеді. Өркениеттің жетістігінен тек күн сәулесінен қуат алатын батареялар ғана бар. Оның өзін көздің қарашығындай сақтап отыр. Солнечный батарея мы пользуемся для радиосвязи. Сырт әлеммен байланысатын жалғыз мүмкіндік осы. Оның маңызын айтпаса да түсінікті. Ал электр жарығы бұл мәселені едәуір жеңілдетер еді. Все мы знаем, какие страшные бедствия приносят неуправляемые. Тілсіз жаудан келер залалдың қандай болатындығы баршаға аян. Сондықтан біз үшін бірінші кезекте байланыс қажет. Ақпаратты дер кезінде жеткізсек, жылдам әрекет етуге мүмкіндік болады. Бізге де көмектің уақытылы келетіндігіне сенімді жүреміз. Ал радио байланыс ауа райына өте тәуелді. Кей кезде жұмыс істемей де қалады. Риддерден Ресейдің шекарасына дейін электр желісін тарту 2017 жылы басталған болатын. Бюджеттен 400 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Алайда 1,5 жылдан кейін жоба тұралап қалған. Бастапқыда мердігердің салғырттығы кедергі болса, артынша қажетті құжаттарды рәсімдеудің сәті түспеген. Конец 18-го, начало 19-го работы практически стояли. Это вот тогда уже были начаты первые согласования с лесфондом. Бұған дейінде өңірдегі бірнеше нысан құрылысына қағаз бастылық кедергі болған. Бір министерлікке тиесілі жер телімдерін екіншісіне рәсімдеудің өзі қолбайлау болып қалады. Ал риддерде тіпті жаңа әдіске көшуді жөн көріпті. Это долгое время были споры и так и разрешили. Талас ұзақ уақытқа созылып кетті, бірақ рұқсат алуға реті келмеді. Сондықтан электр желісін риддерден Ресей Федерациясының шекарасына дейінгі республикалық маңыз бар жолдың бойына салу жөнінде қаз автожол акционерлік қоғамына хат жолдадық. Қажетті құжаттар реттеліп, құрылыс мердігері де анықталған. Бюджеттен 233 миллион теңге қаражат бөлінді. Алайда ендігі мәселе бұл сома жеткілікті ме? Жоба тұралап қалғалы құрылыс материалдары да бірнеше есе қымбаттаған. Не десек те, қорықшылар мен демалыс орындарының иелері жыл соңына дейін электр желісіне қосылуға үмітті. Мансұр Есқожин, Анна Есенбердина, Жігер Бабаканов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Павлодарда Семей полигонының жабылғанына 30 жыл толуына арналған форум өтті. Невада Семей қозғалысына қатысқан азаматтар ядролық сынақтарды тоқтату кезіндегі қиындықтар туралы айтты. Қоғамдық саяси қозғалыстың басталуында Қазақстанның халық жазушысы ақын Олжас Сүлейменовтің тұрғаны мәлім. Алқалы жиынға Олжас Омарұлы бейнеконференция арқылы қатысты. Қазақ даласына үлкен қасірет әкелген сынақ аймағында 1949-1989 жылдары 470 ядролық жарыс жасалған. Оның 90-ы әуеде, 26-сы жер үстінде және 26-сы жер астында жүргізіліпті. Семей полигоны жабылғанмен оның зардабы толық жойылған жоқ. Сынақ алаңына жақын елді мекен тұрғындарының денсаулығы алаңдатады. Ядролық сынақтың әсерінен ауру болған балалар үшін халықаралық реабилитологтар форумын өткізу жоспарланып отыр.
выполнил свой наказ. У него был один наказ. Полигон жалился. Закрыть полигон. Мен сайлаушылардың аманатын орындадым. Ол семей полигоны жабылсын деген бір ғана тілегеді. Осылайша біз ядролық жарысты бірге тоқтаттық. Соңғы жарылыс 89 жылдың 19 қазанында болды. Ол Невада Семипалатинск қозғалысы құрылғаннан кейін жарты жыл өткен кезеді. Сол жылы қарашаның 20-сында Кеңестер одағының жоғарғы кеңесі семей полигонын жабу туралы қаулы қабылдады. Екі жыл ешқандай сынақ өткізілген жоқ. Ал 91 жылы Қазақ республикасының жоғарғы кеңесі Қазақстан үкіметі семей полигонын бір жолы жабуға шешім қабылдады. Было принято решение в следующем году. Келесі жылы халықаралық дәрежедегі тәжірибелі реабилитолог мамандардың қатысуымен үлкен жиын өткізуді жоспарлап отырмыз. Оңалту бағытындағы барлық тың технологиялардың басын біріктіріп, осы семей полигоннан зардап шеккен аймақтарға әкелмек ойымыз бар. Ол үшін түрлі орталықтар құрылады және форум аясында балалардың денсаулығы тексеріледі. Реабилитологтар біздің аймақта 4 күн бойы жұмыс істейтін болады. Әзіргейтарымыз осы, маска тағы әлеметтік арақашықтықты сақтай жүріңіздер және естеріңізге сала кетейін. Келесі қазақ тіліндегі жаңалықтар топтамасымен сағат 9:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтарымыздар.